Ақтөбе облысындағы дөңкен байыту комбинатының шахтасындағы жарылыстан бір адам жараланды. Кенші Мейрамбек Кенжеғалиев үйінді астында қалған. Оның жер астында көміліп жатқанына шахтадағылар мән бермепті. Тек 3 сағат дегенде әрең көмекке келеді. Қазір ол Хромтаудағы аудандық ауруханада хәл үстінде жатыр. Дәрігерлер облыс орталығына жеткізуге жағдайы жарамайды деп отыр. Келесі бейнематериалға назар аударыңыздар. Оқыс оқиға Хромтаудандағы дөңкен байыту комбинатының тәуелсіздіктің 10 жылдығы атындағы шахтыда болған. Жер астында жұмыс істеп жатқан Мейрамбек Кенжеғалиев жарылыс кезінде үйінде астында қалады. Бірнеше сағат бойы ес-түссіз руданың арасында жатып қалған. Шахтердің беті бері қарар емес, қазір халі тым ауыр. Облыс орталығынан Хромтауға санитарлық авиация сол күні жеткенімен науқасты алып кетуге жүрексініпті. Енді комадан шыққан соң тағы бір рет тексеріп көрмекші. Жағдайы тым ауыр, сүйектері сынып, басы жараланған, миы шайқалған. Санитарлық авиациямен мамандар тағы келіп тексеретін болады. Жолға жарайтын болса ғана Ақтөбеге жеткізеді. Мейрамбек Кенжеғалиев 15 жылдан бері Қазхром компаниясына тиесілі осы шахтада істейді. Жер астында рудаларды жарумен айналысқан. Сол күні қатты толқыннан үйіндасында қалған кезде көмекшісі басшыларына хабар жеткізген. Олар болса дабыл қақпай, тіпті іздеуге асықпаған дейді кеншінің туыстары. Тек түнгі кезекке келген кеншілер қазып алыпты. 3 сағат неге жатады мысалға балам менің? Оның мастері қайда? Начальнигі мен қайда? Жалғыз неге қалады? Шахтадан шығарда порядок қайда? Ол мал емес қой, біз қазақ бір қойым жоғарып кетсе іздейміз ғой. Қазір осы оқиғаға байланысты тексеру жүріп жатыр. Бірақ Қазхромдағылар қандай да бір мәлімдеме жасаудан бас тартып отыр. Ал ауыр халде жатқан кеншінің 4 баласы бар, оның үшеуі мектепте оқиды. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбе облысынан.